Шымкент қаласындағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 11-ші сынып оқушысы Мүтәлләр ханым. Мерейтойлық Наурыз кездесулері аясындағы эко-челленджді жалғастырамын. Бәрімізге белгілі, қазіргі таңда 21-ші ғасыр тек қана дамыған технологияның емес, әртүрлі экологиялық проблемалардың заманы. Сол экологиялық проблемалардың бірі пластик қалдықтары. Интернет мәліметтеріне сенетін болсақ, қазіргі соңғы 10 жылда алдыңғы ғасырға қарағанда пластик пластмасса көбірек өндірілген және қазіргі қоқыстың 40% осы пластик құрайды. Сол пластикқа жаңа өмір сыйлау үшін осы жоба ойлап табылды. Бұл жоба көріп отырғандарыңыздай линза арқылы бұл Arduino қолданылған, төбесінде фоторезистор орнатылған. Бұл жоба өзі күнді тауып, линза арқылы фокусты бір точкаға жинап, пластикті ерітеді. Сол арқылы біз пластикті ерітіп, оған жаңа форма беріп, әртүрлі ойыншықтар немесе әртүрлі қалаған заттар жасасақ болады. Ол заттарды біз қайтадан сатып, тек қана экологиялық емес, экономикалық пайда әкеледі.